Барлығына сәлем, менің тоқыма каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге қазір ерекше узордың түрін көрсетемін. Бұндай узормен кардиган тоқып алсаңыздар болады, өте әдемі жилеткіге де келеді. Алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, достармен бөлісіп отырыңыздар. Қазақша каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып отырыңыздар. Біздің узорымыздың графигі 3 жіптен тұрады. Біріншісінде бірінші қатарда бірінші ілмектеліп аламыз осылай. Одан кейін біреуін оң, одан кейін біреуін теріс, одан кейін үшеуін оң тоқимыз. Одан кейін біреуін теріс, біреуін оң, біреуін теріс тоқимыз. Қайтадан үшеуін оң тоқимыз. Біреуін теріс, біреуін оң, екіншісін теріс, одан кейін үшеуін оң тоқимыз. Одан кейін біреуін теріс, оң, теріс, соңғы жіпті де мен осылай теріс тоқимын. Екінші қатар аударамыз. Біреуін біріншісін тоқымай іліп аламыз. Одан кейін біреуін оң, біреуін теріс, біреуін оң тоқимыз. Одан кейін үшеуін осылай теріс тоқимыз. Одан кейін біреуін оң, біреуін теріс, біреуін оң тоқимыз. Одан кейін үшеуін осылай теріс тоқимыз. Оң, теріс, оң. Үшеуін теріс тоқимыз. Оң, теріс, соңғысын осылай теріс тоқимын мен. Біз үшінші қатар аударамыз. Біреуін тоқымай осылай іліп аламыз. Одан кейін оң. Оң тоққан кезде бір ілмек астынан тоқимыз. Одан кейін үшеуін оң, біреуін теріс. Одан кейін оң тоққан кезде бір астынан, бір ілмек астынан тоқимыз. Теріс, одан кейін үшеуін оң, теріс. Мына жерде оңды астынан бір қатар астынан тоқимыз. Үшеуін оң, біреуін теріс. Мына жерде де осылай бір қатар астынан аламыз, екінші қатардан алып тоқимыз, соңғысын осылай теріс тоқимыз. Төртінші қатар бізде оң, қай жерде оң, қай жерде теріс, солай тоқи береміз бұл жерде. Үшеуін теріс, біреуін оң, біреуін теріс, біреуін оң, үшеуін теріс тоқимыз, біреуін оң, біреуін оң, соңғысын осылай теріс тоқимыз. Енді аударамыз. Біріншісін тоқымай осылай іліп аламын. Одан кейінгі онды астыңғы ілмектен алып тоқимын. Одан кейін біреуін теріс. Одан кейін үш оңға келгенде біз мынау ортасындағы жіптен үшінші ілмектен алып аламыз. Біреу, екеу, үшінші ілмектен осылай жіпті іліп аламыз біз. Кішкене бостау қылып аламыз. Одан кейін үшеуін осылай тоқимыз. Енді жаңа қалған ілмегімізден осылай тағы да бір жіпті іліп аламыз. Одан кейін біреуін теріс. Одан кейін мынау жалғыз тұрған онды астынан алып тоқимыз. Астыңғы ілмектен. Мына жерде де үшінші біреу, екеу, үшінші ілмектен алып жіпті бірінші іліп аламыз. Сосын барып үшеуін он тоқимыз. Одан кейін жаңа алған ілмегімізден тағы бір жіпті осылай іліп аламыз. Одан кейін теріс, одан кейінгісін осылай бір ілмек астынан тоқимыз. Одан кейін мына үш онның ортаңғы ілмегінен біреу, екеу, үш. Үш ілмек астыға түсіп, осыдан бір жіпті іліп аламыз. Үшеуін он тоқимыз. Жаңағы жерден қайтадан барып ілмекті іліп аламыз. Теріс, онды астыңғы бір ілмек түсіріп тоқимыз. Аударамыз. Он тоқимыз. Теріс, он. Одан кейін жаңа іліп алған жібімізді тоқымай осылай іліп аламыз. Жұмыс жібіміз өзінің жақта болу керек. Одан кейін үшеуін осылай теріс тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу. Тағы да жаңағы жіп тоқымай іліп аламыз. Жұмыс жібіміз өзіміз жақта тұрады. Біреуін он, біреуін теріс, біреуін он. Іліп алған жібімізді тоқымай іліп аламыз осылай. Үшеуін теріс тоқимыз. Үшеу. Мына жібімізді тағы да іліп аламыз. Біреуін он, біреуін теріс, он. Одан кейін іліп алған жібімізді тоқымай іліп аламыз. Жұмыс жібіміз өзіміз жақта болады. Одан кейін үшеуін осылай теріс тоқимыз. Осылай іліп алған жіпті тоқымай іліп аламыз. Одан кейін біреуін он, теріс, соңғысында осылай теріс тоқимын. Енді аударамыз. Біріншін тоқымай іліп аламыз. Екінші онды астыңғы ілмектен алып тоқимыз. Одан кейін біреуін теріс. Енді мына іліп алған жібімізді былай аударамыз өзімізге қарай. Біреуін тоқимыз. Мына жағын астыңғы қабырғасынан алып осылай тоқимыз. Теріс. Мына онды астыңғы бір ілмек астыға түсіп тоқимыз. Теріс. Мынаны іліп алған жібімізді бетін былай аударамыз. Одан кейін екеуін бірге тоқимыз. Одан кейін біреуін он, одан кейін мына екі жіпті астыңғы қабырғасынан алып осылай тоқимыз. Теріс. Мынаны бір ілмек астынан іліп аламыз. Одан кейін теріс. Іліп алған жібімізді өзімізге аударамыз. Одан кейін мына екі жіпті осылай бірге он тоқимыз. Біреуін он, мына іліп алған жіппен ілмекті бірге тоқимыз. Осылай астыңғы қабырғасынан алып. Теріс, он, теріс, соңғысын теріс тоқимыз. Енді аударамыз. Он, он тоққан жерге он, теріс тоққан жерге теріс тоқып шығамыз. Енді аударамыз. Біріншісін тоқымай осылай іліп аламыз. Одан кейінгі онды астыңғы ілмектен алып тоқимыз. Біреуін теріс. Енді біз тағы да үш ілмек астыға түсеміз. Мына ортаңғы жіптен біреу, екеу, біреу, екеу. Мына үшінші ілмектен осылай жіпті іліп аламыз, тағы да кішкене бостау қылып. Одан кейін үшеуін 10 тоқимыз. Одан кейін қайтадан сол іліп алған жібімізден тағы да бір жіпті осылай іліп аламыз. Кішкене бостау қыламыз. Одан кейін біреуін теріс. Одан кейінгі мына 10-ды астыңғы ілмектен алып тоқимыз. Теріс. Мынау біреу, екеу, үшінші ілмектен тағы да осылай бірінші жіпті іліп аламыз. Одан кейін үшеуін 10 тоқимыз. Қайтадан сол іліп алған ілмегімізден тағы да бір жіпті іліп аламыз. Теріс. 10 тоққанда астынан астыңғы ілмектен алып тоқимыз. Теріс. Енді ортаңғы жіптен тағы да біреу, екеу, үш, үшінші ілмектен тағы да осылай бір жіпті іліп аламыз. Одан кейін үшеуін 10. Қайтадан тағы бір жіпті іліп алдым сол жерден. Арт жағынан қай жерде 10, қай жерде теріс, солай тоқи беремін. Мынау іліп алған жібімді тоқымай осылай іліп алып кетемін. Жұмыс жібім өзім жақта тұрады. Іліп аламын. 10, теріс, 10 жіпті іліп аламын. Одан кейін үшеуін теріс тоқимын. Екеу, үшеу. Жіпті іліп аламын. 10, теріс, 10. Іліп алған жібімді іліп аламын тоқымай. Одан кейін үшеуін осылай теріс тоқимын. Жіпті іліп аламын тоқымай. 10, теріс. Соңғысын да теріс тоқимыз. Аударамын. Бірінші жіпті тоқымай іліп аламын. Одан кейінгі 10 тоққан жерде астынан бір ілмек астыға түсіп тоқимын. Теріс. Енді іліп алған жібімізді өзімізге қаратамыз былай. Енді осы екеуін бірге 10 тоқимыз. Біреуін 10, мына екеуін астыңғы қабырғасынан алып тоқимыз. Теріс. Мына жерде бір ілмек астыға түсіп тоқимын. Біреуін теріс. Одан кейін іліп алған жібімді осылай бетін бері қаратамын. Екеуін бірге 10, біреуін 10, одан кейін екеуін осылай астынан тоқимын. Теріс. Мына астынан бір ілмек астыға түсіп тоқимын. Теріс. Іліп алған жібімді өзіме қаратамын. Екеуін бірге, одан кейін 10, мына екеуін астыңғы қабырғасынан алып тоқимын. Теріс. Ана бір ілмек астыға түсемін. Теріс, теріс. Сонда біздің узорымыз осындай болды. Өте әдемі. Осындай болады. Біздің узорымыз өте әдемі. Кардиган тоқып алсаңыздар, шапкаға да келеді. Менің видеомды аяғына дейін көргендеріңіз үшін көп рахмет. Менің келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.